Алматы әкімдігі қаладағы жасыл желектің көлемін ұлғайтып, экологиялық ахуалды реттеуді шындап қолға алған сияқты. Себебі Бақытжан Сағынтаев алдағы 3 жылда Алматыдағы талдарақ санын миллионға жеткізуді тапсырыпты. Ал биылғы жоспарда 265 мың жасыл желек отырғызу көзделген. Одан өзге мегаполистің арық жүйесі қаланы кесіп өтетін өзен арналарын нығайту жұмыстарда басты назарда екен. Алматының тынысын кеңейтіп, ауасын жақсартудың негізгі бағыты қаладағы жасыл желек қорын көбейту. Қала әкімі Бақытжан Сағынтаев Алматы 2050 бағдарламасында бұған ерекше назар аударып, жыл сайын көшет отырғызуға ағаш қорын молайтуды тапсырды. Өткен жылы қалада 135 мың ағаш отырғызылса, биыл 265 мың тал егілді. Бұл бастамада экологиялық белсенділердің де үлесі зор. Алматы әкімдігімен бірге белсенді түрде жұмыс істеп жатырмыз. Жасыл желекті қорғау, күтіп баптау және санын ұлғайту жөнінде комиссия құрдық. Егер жоспар бойынша жұмыстар атқарылса, қолда бар тал дарақты сақтап қана қоймай, оның санын да едәуір көбейтуге мүмкіндік туады. Алматыда жалпы саны 2 миллионнан асатын жасыл қор бар. Оларды сақтау, күтіп баптау да үлкеніз. Жасыл желекті үнемі суарып отыруда маңызды. Қаланың жасыл экономика басқармасы 50 шақырым арық жүйесін жөндеп, өзен арналарында ретке келтірді. Қаладағы өзен арналарын бекіту жұмыстары да үздіксіз жүріп жатыр екен. Басқарма басшысы Алматыны кесіп өтетін барлық өзендер мен арналар бақылауымызда дейді. Қаладағы барлық арна, өзен көлдерді, су қоймаларды есеп қалдық. Соның ішінде Алматыны кесіп өтетін жалпы ұзындығы 315 шақырым болатын 49 өзен тіркелді. Оның 140 шақырым жағалауы қайта жөнделіп, арнасы бекіді. Мұның бәрі қала халқының жайлылығы үшін, жасыл желек қорын көбейту үшін маңызды. Демек Алматы әкімдігі қаладағы жасыл желекті күтіп баптауға, қорын молайтуға ерекше ден қойған. Бұл бағыттағы жұмыстарды үздіксіз жалғасатын болады. Жарас Ниязбек, Ренат Абулхаиров, Информбюро, Алматы.